Дипломмен ауылға бағдарламасын жетілдірген жөн. Ауылға жұмыс іздеп барған жастар осындай пікірде. Өйткені қазір жас мамандарға берілетін көтерме жәрдемақымен бюджеттік несие көлемі аз. Бағдарлама жарияланған алғашқа жылдармен салыстырғанда ауылды жерлерде үйдің бағасы да қымбаттап кетті. Сондықтан бұл жастардың ауылға баруына бөгет болып отыр. Ауылды көркейтуге үлес қосқысы келетін жастар көп, алайда соңғы кезде мамандар дипломмен ауылға жобасы арқылы оңайшылықпен бара қоймайды. Өйткені бұрынғы жылдармен салыстырғанда ауылды жерлердің өзінде үйдің бағасы екесе өсіп кеткен. Баспана алуға мемлекеттің берген қаржысы жетпей қиналып қалатындар көбейген. Здесь ведь проблема не только в том, что данные суммы, данные средства должны выделяться. Бұл жерде мәселе тек қаражаттың бөлінуінде емес. Бүгінде дипломмен ауылға бағдарламасы тек бюджеттік сала қызметкерлеріне жұмыс істейді. Бұл жас мұғалімдер, мәдениет үйінің қызметкерлері, ветеринарлар. Бірақ нақты ауылды көтеру үшін жаңа Қазақстанда бұл қаражатты экономиканың аграрлық секторында жұмыс істейтін мамандар үшін бөлу қажет. В новом Казахстане нам нужно эти средства распределять и для специалистов, которые работают в аграрном секторе экономики. Ауылға көшіп келетін жас мамандарға тұрғын үй сатып алу үшін 1500 айлық есептік көрсеткіш көлемінде, яғни 4 миллион теңге беріледі, бірақ бұл сомаға баспана табу қиын. Аманат партиясы жанындағы жастарды қолдау жөніндегі кеңес бірнеше жыл қатарынан тұрғын үй жәрдемақысын 2,5 айлық есептік көрсеткішке дейін көтеруді сұрап келеді. Бүгін бізге сұрақ түсті. Баянауыл ауданынан біздің жас мамандар үй алу, пәтер алу жалақысын көбейту деген сомасын көбейту. Бәріміз білеміз, нарықта үй қанша тұрады, қанша гранттар беріледі. Бүгін біз сол сұрақты қарастырылып жатырмыз. Бүгінгі таңда ол сұрақты біз республикалық жастарды қолдау кеңесіне жіберетін боламыз. Үй алу көтермесінің сомасын өсіру. Жастарды қолдау жөніндегі облыстық кеңесте кадрлар мәселесі көтерілді. Облыста аспаз, ауыл шаруашылығы мамандарына көп білім гранты бөлінеді. Дегенмен өңірде бұл мамандар тапшы. Сондай-ақ жас мамандардың ел ішінде көші-қоны да жоғары. Павлодарлық білікті кадрлар төмен жалақының салдарынан аймақтан көшіп кетуге мәжбүр. Аяулым Рахмжанова, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс ақпарат.